90-ның қорытындысы бойынша, 9 айдың қорытындысына қарастырсақ, бізде жалпы осы интернет кеңістіктегі 51 мыңға жуық материал жойылған, сонымен бірге 53 материал бұғатталған, яғни шектеу қойылған. Әрине біз түсінеміз, енді шынын айтқанда өткен жылмен салыстырғанда бұл көрсеткіш төмен біршама, бірақ біз әлі жылды қорытқан жоқпыз. Бірінші кезекте бұл мониторинг зерделі жұмыстарынан қарағанда біз қазіргі таңда негізгі жұмысымыз алдын алу жұмыстарына түсіндіру жұмыстарына, ақпараттандыру жұмыстарына басымдық беріп жатырмыз. Сүзгі деп айтамыз ғой, фильтр, соның өзі қазір кішірейіп кетті, өйткені ақпарат сыймайды деп, жаңа ақпараттың ауқымдылығы соншалық, сол сүзгіден өтіп үлгере алмайды ақпараттар деп. Сол сияқты осындай бір кезеңдеміз қазір. Бұл енді шын айту керек әлемдегі бір сын қатерлер ғой. Бірінші кезекте осы ақпарат қабылдау, ой таразысын салып, сол ақпаратты дұрыс өзіне сіңіру және ол өзінің ортасына дұрыс ақпарат беру мәселесіне стратегиялық өзіміздің жоспарымыз сол. Информационный воздействие деген кезде ықпал етудің әр өзінің деңгейде өзінің ақпаратты қою, ақпаратты беру өзінің бір ерекшеліктері бар және кезеңдері бар. Әрине біз айтамыз, халықтың бәрі сол психология меңгеру керек, болмаса басқа да жаңағы бір техникаларды ықпал ету меңгеру керек те, бірақ біздің жалпы қазіргі жүргізген кешенді алдын алу жұмыстары, ақпараттық жұмыстары осыған белгілі бір деңгейде қалыпта жалпылама бір иммунитеттің, қорғаныштық қабілеттің қалыптасына алып келу керек.